Жогартта спорттық гимнастикадан 49-шы әлем чемпионаты өткізіліп жатыр. 4-13 қазан күндері өткізілетін жарысқа қатысушылар 2020 жылы Токиода ұйымдастырылатын олимпиада ойындарына берілер квотаға таласады. Олимпик Ченел ресурсы америкалық Симона Байлздың осы сайыста тамаша өнер көрсеткенін баяндайды. 25 минуттың ішінде екі жаңа элементті мүлтіксіз орындап, мықтылығын тағы да дәлелдеген спортшының есімі гимнастика тарихына жазылатыны анық. Ол бұл күрделі элементтерді тамыз айында АКШ-та ұйымдастырылған чемпионатта орындаған еді. Енді осы жаттығуларға спортшының есімі ресми түрде берілмек. Олимпик Ченелдің жазуынша 22 жастағы Байлз қосарлаған рондат фляк сальтосын 3 винтпен орындапты. Бұл оқиға әйелдердің спорттық гимнастикасы тарихында алғаш рет тіркелді. Сонымен қатар бөренеден секіріп қосарланған сальтоны да сәтті орындады. Мені үлкен жеңістер күтіп тұр. Бірақ ұлы спортшы атанғаннан гөрі жарыс бағдарламасын мүлтіксіз орындауды мақсат еттім. Осы мақсатыма қол жеткізген сияқтымын. Жаттығуда жеңіл орындап жүрген элементтерді жарыс алаңында да оңай жасағаныма ризамын, дейді спортшы. Алған жарақатынан айыға алмаған барселоналық Самуэль Умтити жасыл алаңда жасындай жарқылдай алмай жүр, деп жазады украиндық спорт арена басылымы. Қорғанысты қымтамақ болған каталондық клуб 2016 жылы Умтитимен 5 жылға келісім шарт жасап, 25 миллион евро төлеуге келісті. Тұлғасы келіскен ойыншының алаңға шығуы мұң екен, команданың қорғанысы жақсарып сала бер. Умтити алғашқы маусымды өте сәтті өткізді. Ол Маскерананың өзін мойындатып, жасы келген спортшы ақыры Қытайға демалысқа кетті. Бірақ екемен жұптасып өнер көрсеткен кезде екеуінің жұлдызы жараспай қойды. Деп жазады спорт арена. Үлкен үміт артылған Умтити алаңға жиі шығатын, бірақ шектен тыс белсенділік оның денсаулығына кері әсер ете бастады. Ақырында Леон түлегі тізесінен жарақат алып тынды. Жарақаттан көз ашпаған ойыншыны Барселона трансферлік нарыққа шығаруға мәжбүр болып, оның орнын басар футболшыны іздестіру кірісті. Осылайша Умтитиді қиын сәтте алмастыру үшін клубқа Клеман Лангле алынды. Дегенмен өткен маусым Умтити үшін сәтсіздікке толы болып, ойыншы тізесінің сіңірін үзіп алса да операция жасатудан бас тартыпты. Ол өз әрекетін былай түсіндіреді. Әлем кубогіне қатыса алмай қалатын болған соң операция жасатқым келмеді, өйткені Франция құрамасының намысын қорғауға әрқашан дайынмын, сондықтан уайымдайтын түгі жоқ. Мамандар осыдан 2 жыл бұрын Умтитидің биіктен көрінеріне сенім білдірген еді, бірақ Барселона басшылығы жиі жарақат алатын ойыншысын емдетуден шаршаған сияқты. Әрі клубтың жақсы жалақы төлейтінін естен шығарып, Франция құрамасының мүддесін биік қояды. Осыған өкпелі каталондықтар Умтитиден құтылуға асығып жүр. Неміс альпинисі Эверест шыңына жалғыз өрмелеуге бекініп отыр. Әлемнің ең биік нүктесіне қыста көтерілуге бел байлаған 27 жастағы Йост Кобуш өзімен бірге оттегі құрылғысын алып шықпайтынын айтады. Шпигель басылымына сұхбат берген шыңға өрмелеуші мұндай жанкештілікке баруына не себеп болғанын әңгімелепті. 2015 жылы Эвересттегі базалық лагердің қар көшкіні астында қалған видеоға түсірген альпинист көпшілікке бірден танылды. Осы апат кезінде 18 адам болды. Ал Кобуш ғайыптың күшімен тірі қалды. Ол өз сөзінде дүниеге қайта келгенде ғажап күй кешкенін айтады. Бірақ ол тау басына шықпаған екен. Осыған дейін ешкім жалғыз жарым және қосалқы құралдардың көмегінсіз қыста Эверестке өрмелеп көрмеген. Өйткені бұл өте қиын, ал мен қиындықтан қашпаймын. Сондықтан осы ойымды іске асырғым келеді. Деген Йост Кобуш шың басына жазда шығудан бас тартыпты. Ал қыста Гималайға өрмелеу оңай емес. Үскірік аяз орнаған тау басында азынаған жел бір тыңған емес. Кобуш шыңға қыста өрмелеуді күрделі жаттығу ретінде санайтынын айтады. 25 градус аязда тауда қалай тоңбайтынын сұраған тілшінің сауалына ол осы сапарға арнап мамықтан күртеше тігілетінін жеткізіпті. Ал аяғын үсік шалмас үшін әрі қан айналымын жақсарту үшін табанына қызыл бұрыш пен арнайы майды жағатынын жасырмайды. Кобуштың бұл қадамға баруына не себеп? Атаққа құмартып атағын шығарғысы келді ме? Мұны теріске шығарған автор альпинист тәуекелшіл жан екендігін айтады. Өйткені ол түрлі қиын жобаларды қорықпай қолға алады. Әйтпесе ол Кобуш болмас еді, деп жазады басылым.